Еліміздегі барлық ауыл мектебіне жылдамдығы жоғары интернетті қол жетінде ету мәселесін шешу аса маңызды. Бұл үкіметтің алдындағы шұғыл міндет. Ең алдымен 2027 жылға дейін интернет желісі әлі тартылмаған мектептердің бәрін жылдамдығы жоғары интернетке қосу қажет. Қасым Жомарт Тоқаев, Қазақстан Республикасының президенті. Қазақстанда 5000-нан астам ауыл мектебі бар. Осы мектептердің 65%-ында интернет жылдамдығы белгіленген талаптарға сай. Қазақстан Республикасы оқу-ағарту министрлігінің мәліметі бойынша. 2027 жылға қарай елдегі барлық мектеп жаппай жылдамдығы жоғары интернетпен қамтылуы тиіс. Мемлекет басшысы осындай пәрмен берді. Демек, бұл іс кезек күттірмейді, қазірден қам-қарекет керек. Диджитал мектеп арнайы жобасы алдымен ауыл аймақтағы білім ұяларының жай-күйін бағамдайды. Бұл жолы біз Жамбыл облысына табан тіредік. Мектепте қазір телефон ұстайсыздар ма? Қазір жоқ. Мұнай ма? Иә. Қазіргі таңда әлеуметтік желі бұл біздің айнамыз болып тұр ғой. Бұл Жамбыл ауданына қарасты Шоқай ауылы. Өз алдына бұйығы тіршілік кешіп жатқан елді мекен. 150-де шаңырақ түтін түтетіп отыр. Ауылда жалғыз білім ұясы бар. Былтырғана су жаңа мектеп қолданысқа берілген. Көріп тұр мектептің іші сыңғырлап тұр, су жаңа. Биылғы 2023 жылы 1 қыркүйекте пайдалануға берілді. 150 балаға арналған. Қазіргі таңда мектепте 203 бала білім алады. 1 мен 11 сыныптар алғанда. Және мектеп алды даярлық сыныбында 15 бала. Бізде мектебімізде Ботақан деген шағын орталық бар. Ол жерде 25 бала тәрбиеленуде. Шағын орталық деген балабақшаның қызметін атқарып тұр ғой. Президентіміздің тапсырмасы бойынша, балапан бағдарламасы бойынша мектептерде сондай ыңғайластырылған балабақшаның үлгісі ғой. Ескі мектепте бізде 8 кабинет болатын. Ол жерде акт зал, спорт зал. Атымен жоқ дейсіз. Атымен ештеме жоқ. Ештеме жоқ. Бұл мектепте енді қазіргі таңда акт зал да бар, спорт зал да бар, асханамыз бар, 18 кабинет бар. Ол 18 кабинеттің 4-еуі ұлдар қыздар шеберханасы. Екеуі ағылшын тілі, біреуі орыс тіліне арналған лингафонды кабинеттер. Сонымен бірге биылғы оқу жылында осы жаңа мектеп салынғалы бері физика, химия, биология кабинетіне жаңа жабдықтармен жабдықталды. 20 жылдан асып кетті бастауыш мұғалім болып. Сондықтан балалармен жұмыс істеген ұнайды. Қаншама бала сіздің алдыңыздан өтті, сіздің тәрбиеңізді көрді? Мен енді өзім осы тәжірибемде 5 поток шығардым, 5 сынып шығардым. Ал бастауышта берілетін білімнің маңызы қандай? Білім негізі бастауышта дейді ғой. Негізі барлық фундамент бастауышта қаланады. Егер бастауышта біз оқушыларды жақсы жолға сала алсақ, жақсы сапалы білім, саналы тәрбие бере алсақ, жоғары сыныпта оқушылар өз жаңағы деңгейін көрсетеді. Езбесін жақсы жейді, котлеттер жақсы жейді, одан кейін салаттар береді, жақсы витаминдер, алма, шырын, компоттар береміз. Сол пайдалы балаларға, пайдалы заттарға береді. Жейді тамақтарды балалар тосып, жеп кетеді. Дабапқа сұрайтын балалар да бар, тәтті болып та тамағыңыз деп. Тамақ өте жауапты тірлік қой бұның барлығы. Бар ынтамызбен балалар жейтіндегі тәтті қып жасаймыз тамақты. Ұнай ма? Иә. Күнде осылай тәтті-тәтті тамақ жейсіңдер ма? Осыдан 5-10 жыл бұрын демографиялық өсу жақсы байқалған. Бір 30 балаға дейін. Қазіргі осы 5 жылмен осы аралықта қазір сол 15-20 бала болып тұрды орта деңге. Яғни өсім жоқ дейсіз әзірге, иә? Өсім жақсы. Бір қалыпты. Кішкентай ауылға 20 бала жақсы, 20-25 болып отыр. Енді мынадай зәулім мектепте оқығаннан кейін ішін балаға толтыру керек. Мектепте қазір телефон ұстайсыздар ма? Қазір жоқ. Қазір жоқ. Бұны ұстайтынбыз қазір. Қазір тыйым салды, иә, демек? Не себепті қазір телефон ұстатпайсыз сағат? Мектептің жарғысында осы балалардың білім алуына кедергі келтіреді деп біз тыйым салып отырмыз. Шын мәнінде айта берейін өзімнің жеке ойымды. Енді қазір заң жүзінде де мектепте ешбір балам телефон ұстамасын дегенде заң шығып жатыр ғой. Шығып жатыр. Енді соған көзқарасыңыз қалай? Менің көзқарасым жақсы,
барлық мәселеге екі жақты қарау керек қой. Бір шетінен біз айтып отырмыз, қазір балалар жаһандану заманына келе жатырмыз біз. Балалардың мәдениетті түрде телефон ұстауына мен жеке өзім дұрыс деп санар едім. Бірақ біздегі кемшілік сол телефон ұстау мәдениетіміздің төмендігі болып отыр ғой. Осы файені біздің балалардың әрі демалуына, үзіліс кезінде әрі дамуына арнап Green Energy деген бұрыш ашқанбыз. Әрі Green Energy деген мектебімізде жоба бар. Жаңа айттым ғой бағана, экологиялық білім мен тәрбие беруге байланысты. Биыл жаңа мектеп болғандықтан бізде кешеден бастап бір ай көлемінде мектебімді көгерт деген акция, көгершіктендіру акциясы басталып кетті. Аха, биыл енді осы бізде бастаушылар бастап жатыр. Енді жоғары сыныптарға да осы ұлттық құндылықты бойларына дарту үшін, қазақ екенін сезіндіру үшін осы ұлттық киімде жаңағы жоспарлап отырмыз. Мінекі бізде осы қазір өздеріңіз көріп отырғандай осы жерде ұлттық нақыштағы бұл да бір қазақтың несі ұлттық киіз үйінің макетін алып отырмыз. Өткен аптада өздеріңіз жасадыңыздар ма? Өзіміз болғанда бізде түлектер осы 68-ші жылғы ағаларымыз осы бұрышты жасап беріп отыр. Мектепте интернет бар. Мектепте интернет бар. Жылдамдығы қандай? Жылдамдығы 20-30 мегабит. Талшықты оптикалық интернет желісі ма? Иә. Әлде радиостанция арқылы келіп тұр ма? Қандай? Өзім құрылзаушымын, тәрбие құрылзаушы директорының орынбасарымын. Бізде құрылзаушының негізі міндеттері бірнеше салада бөлінеді. Зорлық-зомбылықтың алдын алу бойынша, жас полиция көмекшілері, терроризм, наркобекет, наркобекет, темекі туралы осы бірнеше жұмыстар атқарамыз. Бізде осы мектептің қауіпсіздігіне қамтамасыз ету ретінде біздің алдымызда бірнеше камера орналастырылған, цифровой камера орналастырылған. Қанша камера бар? 20-дан асады, 24. 23 камера бар, аха. Бір мектепте мынандай дабыл түймелері бар. Бұл балалардың бас амандығы үшін орнатылған арнайы қондырғы. Біз қазір соның жұмыс істеп тұрғанын, әлде істемейтін соны бірге тексерейік. Әне, істеп тұр. Жаңадан мотивациялық кітаптар келді. Балалар оқи ма? Балалар оқиды, аха, үлкен сыныптар әсіресе. Үйге алып кетуге болады, иә? Аха, үйге алып кетуге болады. И бастауыш сыныптарға ертегілер жиынтығы келді, аха. Кітап қорымыз саны артуда биылғы жылы. Жаңа кітапханамыз бар. Бізде мына жақта бар. Коворкинг бұрышымыз бар. Букроссинг бұрышымыз бар мына жерде, мына қарасаңыздар. Яғни үйден алып келген кітаптар ма? Шаң басып тұрған кітаптарға жаңа өмір сыйлау. Оқырмандар өздерінің үйінде тұрған кітаптарын алып келіп, осында қойып, кітап сыйлау акциясы да болып тұрады арасында. Қазір баға үшін емес, жалпы білім деген нәрсе өзі адамның өмірін жеңілдету керек қой, білім. Білім деген өзгеріс дейді, білім деген күш дейді. Егер де сен өзгеріп жатпасаң білім алып тұрып, онда сен онда білім алып жатқан жоқсың болып саналады да. Соңғы қазір білу керек дағдылар, 4К дағдысы, икемді дағдыларды балалардың бойына сіңіру мақсатында мынау немізге іліп қойдық. Сыни ойлау, шығармашылық, қарым-қатынас, ынтымақтастық бұл қазіргі өте адамдарға қажетті дағдылардың бірі. Яғни әсіресе сол қарым-қатынас, әсіресе білім беруде трендтерді мұғалімдер игеріп жатырмыз ғой, бірақ ол трендтерді ата-аналар игеріп жатқан жоқ қой. Сол себептен біз оларды да осы жерге шақырып, соңғы болып жатқан жаңалықтармен таныстырып, сусындатып, бала тәрбиесінде бірігіп үштік одақ деген бар ғой, бірігіп жұмыс жасау үшін жасалынған осы орталық. Жандос ағай әлеуметтік желіні белсенді жүргізеді екен. Біз мынау Инстаграм желісінде 9000 оқырманыңыз бар екен. Қазіргі таңда әлеуметтік желі бұл біздің айнамыз болып тұр ғой. Бұл әлеуметтік желі арқылы бұны қалай пайдалансаң солай жасауға болады да. Бұны дұрыс емес пайдалануға да болады, немесе елді, халықты тәрбиелеу үшін, оқыту үшін, білім алу. Біздің негізгі мақсатымыз ұстазбыз ғой. Ұстаз деген ол тәрбиеші, тек қана ол бала тәрбиеші емес, біз қоғам тәрбиешісіміз.